Biz өркениетті ел боламыз десек, ұстаздарға барынша жағдай жасауымыз керек. Құрметті ұстаздар қауымы, ұстаз ұлттың шамшырағы. Алтын күн аспаны, алтынмен даласы, ерліктің дастаны, еліме қалашы, ежелден ермеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазадан мықты ғой. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов мектептің жаны мұғалім деген. Біз өркениетті ел боламыз десек, ұстаздарға барынша жағдай жасауымыз керек. Мен білім беру саласына айрықша мән беремін. Қазір білім мен ғылымның заманы. Жаһандану дәуірінде озық білімді игерген, жаңа технологияны меңгерген елдің ұпайы түгел болады. Бүгін саналы ұрпақ тәрбиелей алсақ, ертең заман көшінің басында жүреміз. Сөз кезегі Аягөз ауданы білім бөлімінің басшысы Нұрғали Тілепқалиұлы Әзімбаевқа беріледі. Құрметті әріптестер, ардақты ұстаздар қауымы, қадірменді қонақтар, тамыз кеңесіне қатысушылар, жас ұрпаққа білім мен тәрбие беруші ұстаздар қауымын алда тұрған басты міндеттерді айқындайтын, негізгі мәселелер жөнінде ой түйіндеуге, пікір алысуға мүмкіндік беретін және оқу жылын жаңа серпіліспен бастауға бағыт беретін дәстүрлі кеңесімен, тамыз кеңесімен құттықтаймын. Педагогтердің аттестаттау үдерісінің ағымдағы нәтижелері білім беру сапасын арттыру бағытында жүйелі жұмыс жүргізіліп, бүгінгі күнге дейін 98 шешім қабылданған. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Енді кезекте қалған 2% педагогты шешімін шығарып, аттестатты аяқтауға атсалысуымыз қажет. Ұстаздарды құттықтау және марапаттау үшін сөз кезегі Аягөз ауданының әкімі Шәкәрім Данияр Қайырханұлына беріледі. Аягөз ауданының білім беру сапасы біздің қазіргі өткен әртүрлі олимпиадалар, жарыстардан орын алғанмен көрсетіліп белгілі болып отыр. Қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Абишева Рыскүл Токеновна марапатталады. She was just a girl.